Білмеймін енді, үйдегі адамдардан ақша алу, әсіресе тегін алу, кәдімгідей қорқынышты. Білмеймін енді, қазір көреміз. Жарайды, енді бар, менің қалтамда барым осы енді. Әмиянымда басқа жоқ. Жарайды, олай болса, маған не үшін ақша бере аласыз? Мен саған ба? Йоу, бауырым. Тез, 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 сал, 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 сал. Ген, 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 7000 теңге. Сәлем, достар, сендермен бірге мен, Жак Степ Майнд, және де Ерасыл Туб, Ерасыл Лайв. Бүгін паблик челленджіні мен түсіріп көрейін дедім, бірақ та бұл паблик челлендж Қинаш және Ерасылдардың істегенінен бөлек. Өйткені біз қазір орталық алаңнан адамдардан ақша сұрайтын боламыз. Кім көп табады деген челлендж жасадық. Бұл жерде біз адамдардан қандай бір жолдан, мен қайыршымын дей ма, болмаса маған ақша керек дей ма, қандай бір жолмен ақша іздейміз. Кім көп ақша табады, сол жеңеді. Ал аз ақша тапқан адам, сол жеңген адамның өтінішін орындайды. Соған бүгін мен Ерасылды шақырдым челленджін орындауға. Қазір кім көп табады, кімнің сөзі жүреді, соны көреміз. Бәлкім екеуміз де таппауымыз мүмкін, түк те таппауымыз мүмкін. Сондықтан, Ерасыл, дайын бол. Білмеймін енді, үйдегі адамдардан ақша алу, әсіресе тегін алу, кәдімгідей қорқынышты. Білмеймін енді, қазір көреміз. Бірақ енді ақша табамын деп ойлап тұрған жоқпын мен. Мен болған кезде қазір бір немене тауып аламын да, қорапша тауып аламын да, ән айтып отырамын. Қайыр сұраймын болмаса, мына киіммен қайыр сұраймын мен. Көріңіздер, бірге болыңыздар, және де каналға сабскрайб басып қойыңыздар. Сағатқа қараңдар қазір. Сағат қанша? Сағат білмейміз. Сізден басқа сағат жоқ екен. Он бес, он бір. Жоқ, он төрт, он бір. Екі он бір. Қазір біз 41-ге дейін ақша іздейміз. Мен. Давай, давай. Жақсы. Не деген қызық болады. Ассалаумағалейкум. Былай ғой, бізде бір не болып жатыр да? Әдемі қыздардың аяқ киімдері сатылып жатыр. Содан сен маған 500 теңге беретін болсаң, сол 500 теңгеге 3 аяқ киім аласың. Оның лайвы кешке болады. Қатысасың ба? Қатысайын де. Қатысайын. Енді мынау. 500 теңгелеріңді бересіңдер? Окей. Жақсы, жақсы. Міне, алғашқы табысым, рахмет. Басым деймін. Кешке лайвта хабарласам. Жарайды. Жа. Көрдің ба, Ерасыл? Осылай ақша табасың. Жақсы, давай. Жа, сенен ақша сұрағым келіп тұр ау деймін. Маған жанды өзі келіп алыпсың ғой. Маған ақша берші өтінемін. Мен жағдайым ауыр, соңғы кезде қиын болып жүр, ақша таппай. Каналыңызда неше сабскрайбер? 65 мың. Жоқ, өтірік соғып қоямыз. Жоқ, көресің бе? Көрейін. Сен сенбей тұрсың ғой, мен екі Пиар үшін ақша беруге болады. Мен қара, ютубқа кіремін. Иә. Кірдім. Мына жерде не деп тұр? Ерасыл Туб деп тұр екен. Кіріп қаламыз басып, Ерасыл Туб. Менің атым Ерасыл. 65 мың, ка? Айбай. Қаралыңдар, міне, үйрің мынау. Айбай. Дауысымды естисің ба? Мен Кейіпкер Элисон. Ол жазушы, бірақ жай ғана жазушы емес. Ол Жа, алда, ақша бересің ғой, берші өтінемін. Видеосын не істейміз енді, ақша керек болып тұр мына, давай. Ал. Жарайды, енді бар, менің қалтамда барым осы енді. Әмиянымда басқа жоқ. Әмияннан шығарып дайындап қойдым да. Болады, болады, әйтеуір, әйтеуір Жак сағадан алсам болды маған. Маған өзі. Жарайды, міне. Yes. Жаным, пока де. Селфиге түсіп алсам бола ма? Болады, болады. Ладно, давай. Йо. Қазір тоқтап тұрмыз. Йо. А? Білмеймін, қазір санаймыз. Жүздіктер және еще. Йо. Кім түсіріп тұр? Кім түсіріп тұр? Адам бар ма? Негізі жұлдыз адаммен жарысқан менің де кішкене терістігім, бірақ та мен іздеймін. Жығылып жатырмын, кешіріңдер. Бұрын соңды бұлай жүріп көрмегенмін, шынымды айтсам. Ассалаумағалейкум. Не бар бауырым? Түк. Жақсы. Коронавирус дүние жүзін жаулап жатыр, білесің ба? Білемін, білемін. Маскаңды тағып ал. Жарайды. Мен маскамды тағайын десем, менде маска жоқ, ақша жоқ. Маған екі маска алатын ақша берші, 500 теңге. Ал, 1000 теңге. Қоп тұр, айтып беруші едім. Мә, мә, мә. Қасқа. Біздің Өлгейіміздің әкімі Бауыржан. Бұл кісі, біз бір челлендж деп жатыр едік. Иә. Бұл челлендж болған кезде кім көп табады деген челленджі жастардың арасында. Сол челленджге қатысасыз ба? Кім нені көп табады? Біз қазір адамдардан неше түрлі сұрақ қойып, сол адамдардан 1000 теңге, 2000 теңге ақша алуымыз керек. Сонда кім көп табады деген челлендж қатысасыз ба? Қатысайын. Жарайды, олай болса, маған не үшін ақша бере аласыз? Мен саған ба? Мына ең бер жақ қара, балалардың мына көшеде толған, біз ковид қазір жоқ, иә? Бірақ маска жоқ жерге балаларға маска алып беріңіздер, 1000 сом берейін. Жақсы. 1000 теңге. 1000 теңге. Арман, 1000 теңге. Шығарып бер. Жақсы, мен де міне. Жеңілуге дайындал. Енді сенің кезегің. Көрдіңіздер ма, достар? Бірден 5000 теңге. Бой. Йо, бұл әділетсіз болып кетті, көріп отырсыз ба? Аймақ әкімінен ақша сұрап алдым. Бұл енді білмеймін енді мен. Но қалай ақша табадым да? Мен қайыр сұрамасам, ерім басқа амалым жоқ менің. Йо, кімнен сұраймын мен? Кім маған ақша беруі мүмкін, а? Сәлем. Жақсысың ба? Қалай? Қарашы, мен маска жоқ тұр да менде. Ақша керек болып тұр. Бері қашан ұрысып жатыр кісілер. Маска алатын бір ақша берші. Ақша? 500 сом болса да болады, 1000 сом болса да болады өзі. Ақша бар ма? 100 теңге бар ма? Берші, 100 теңге берші. 100 теңге берші, 5 теңгеге толтыру керек болды. 7000 подписчикісі біреу де алған. Жоқ, ақша жоқ, ақша жоқ. Ақша жоқ деймін. О май гад, 70 бетке болса де, ё. Ақша жоқ негізі, достар, 70 000 подписчигің болсаң да ақшаң жоқ, мен ұқсап жүре бересің ол. Сәлем қыздар. Сәлем, сәлем, тоқтай тұрыңдаршы өтінемін. Мен біз бір видео түсіріп жүрміз да, мен мына Жакс ағамен жарысып жүрмін. Ақша керек болып тұр мына. Ақша бере аласыңдар ма бір? 100 теңге беріңдерші өтінемін. 100 төгірек, 50 болса да болады. Күннен қайтып ақша сұрарымды білмеймін мен, достар. Уақыт қанша қалды осы? Шу. Бар шығар деп көре саламыз деп. Ой, оқымағандық білініп қалды және. Ача. Давай, давай, жүрек, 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 жүрек. Жылдамырақ жүріңіз, жылдамырақ жүріңіз. Мен өзі жылдамдау жүремін де өзі. Сып-сып ет. Йо, бауырым. Бауырым. Бәрі қашан. О май гад. Ассалаумағалейкум. Біз бір балалар видео түсіріп жүрміз де, жарысып мына екі ағамыз. Соң көшеде адамдардан аз-аз мөлшерде ақша сұрап тұрмыз. Соң кім көп жинай алады, сол жеңеді. Сол маған мына кісіден жеңіліп жатырмын мен. Сол ақша бере аласыз ба маған? Аз болса да болады, 500 теңге болса, 100 теңге болса да болады. Жай бір өзімізге қатысты бір блог көтер ғой, өзіміз. Жарайды, жарайды, окей. Ну, давай шығайық қазір. Бастысы ақша алдық. Оу. Ал енді кеттік. Сонымен бізде 20 минут қалды. 20 минутта мен 6000 теңге таптым. Мен 4000. 4000. Әзірге жеңіс менде. Әзірге жеңіс менде. Hey. Ассалаумағалейкум. Чат мүмкін. Ау. Мүмкін. Бар? Байгаа мó? Надад 500 төгрөг өгчөөс. Берейін. Өгчөөс. Себебі мен бар ғой. Мына жерде 500 теңге бермесең, терезені шағам. Сосын кейін терезені шаққаннан кейін сен шақты деп айтам. Содан сен сотталасың 500 теңгеге. Одан соң маған 500 теңге беріп құтыла сал, тез қашып кетесің. Сізге камера көріп тұр ғой, бірақ. Камераны мен өшіріп салғам. Тез, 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 тез. Ол камераны мен, тез, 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 сал, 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 сал. Ген, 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 7000 теңге. Таба алдым. Рахмет, рахмет, терезенің алдында тұра бер, ары қарап. Жа. Ары қара, ары қара. Делгүрдің ішіне кіреміз, енді далаға барамыз. Енді кезек Ерасылдікі. Достар, жеңіліп жатырмыз. Бар жоқ, неше? Бұр бізде мынандай ақшалар бар, не, көріп отырсыздар ма? Жакс ағаларынікі қызыл, бірақ біздікі мынандай қызыл болып тұр, өкінішті жері. Сол үлкен. Біз бір видео түсіріп жүрдік, міне балалар. Жарысып жүрміз мына екі кісі. Көшедегі адамдардан ақша сұрап. Сол кім көп мөлшерде ақша жинайды, сол жеңетін болып тұр да. Сол мен жеңіліп жатырмын. Сол маған бір 2-3 теңге бере аласыз ба? 2 теңге? Мен қанша ақша бергіңіз келсе де болады өзі. Өзім білемін ғой. Өзіңіз білесіз. Берейін, берейін. Беріңіз. О, 1000 теңге. О, рахмет аға. Жат, жат, жат. Жарайды. 1000 теңге, жа. 5000 болды. Енді қанша? Сізге 7000 ба? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Балаңыздар екен. Біз мына балалармен бір видео түсіріп жүрміз да. Соны мына кісі екеуміз жарысып жүрміз. Көшедегі адамдардан ақша сұрап, соны кім көп мөлшерде ақша табады, сол неметеді. Сіз қай мөлшерде ақша бергіңіз келсе де болады. Бермеймін десеңіз де болады. 100 теңге берсеңіз де болады, 1000 теңге берсеңіз де болады, 5000 теңге берсеңіз де болады, өзіңіз білесіз. О, 1000 теңге? О, рахмет аға. Не, тағы бір 1000 теңге жасап алдық. Сонымен, құрметті достар, мына Ерасыл шарттарды бұзып жатқан жайттары бар. 2 рет ақша сұрап жіберді. Бірақ та мен жалғыз рет ақша сұраймын, өйткені менің ақшам Ерасылдан көп. Балалар, балалар. Жол ережесін бұздыңдар. Жол ережесін бұздыңдар, айыппұл. Мына жерде жүруге болмайды. Жақсы. Йо. Қай кісіден сұрасақ болады екен? Ассалаумағалейкум аға. Жақсылар, ассалаумағалейкум. Біз мына балалармен бір видео түсіріп жүрдік. Жарысып жүрміз мына балалар. Біз көшедегі адамдардан бір ақша сұраймыз. Ақша сұраймыз. Содан кім көп мөлшерде ақша табады, сол жеңеді. Сіз өзіңіз қай мөлшерде ақша берсеңіз болады. Кез келген мөлшерде. Аз болса да болады, көп болса да болады, өзіңіз білесіз. Ал бересіз бе? Ал істедіңіз. Охо, 1000 теңге. Теңсіздің ба? Теңсіздім. А? Менікі 7000 болып қойды. Жа, енді. Ей, достар, Ерасыл екеуміздің тапқан ақшамыз 7000 теңге болды. Қазір есеп тең. 3 минут уақыт қалды. Мен тезірек біреуден сұрасам жеңдім, болмаса достық жеңді де. Қалайсың? Жақсы. Мороженое жеңгіле ма? Иә. Сен маған 200 теңге бер. Мен саған 4 мороженое алып беремін. Қазір. Жарайды. Бересің ба? Иә. Жарайды. Берейін ба? Бер. Мен саған қазір өзім 4 мороженое алып беремін. Шынымды айтамын. Жарайды. Е, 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 е. Сағат, сағат, сағатқа қара, тез, тез. 100 теңге ғана табу керек. Ау, ау. Балақай, маған қазір 1 минутқа, 1 минутқа 500 теңге берсең, саған қазір 2000 теңге берейін. 500 теңге беріп қойыңдаршы. Ал, давай, давай. Күні, күні. Балалар отырып қойшы. Балақай, сенде 500 теңге бар ма? 500 теңге берсең, 1 минут күте тұрсаң, мен саған 2000 теңге қылып берейін. Міне ақша тұр менде. 5 минутқа керек болып тұр. Мынаны беремін мен саған. Тез. 5-ақ минут мен жеңіліп барамын, тез, тез, тез. Өтінемін. 500 теңге ғана береді. Бітті. Не, берілді ғой. Алды. Алды, алды. Алды, болды ма? Алды. Достар, 1 минут, 1 минут. Асықпай. Қарындасым, мен саған қазір, міне қалтамда міне ақша тұр. Біз ойын ойнап жатырмыз. 6000 теңге бар. Сен маған 500 теңге бер. Мен саған қазір 4 мороженое алып беремін. Секунд бар ғой, мына жерде. 42 болғанша жалғастырамыз ғой, 41 соңғы уақыт қой. Егер уәдеңізде тұрасыз ба? Уәдемде тұрам. Сен осы жерде тосып жүрсең болды. 5 мороженое. Рахмет, қарындасым. Рахмет. Жерде жүрмейді, уәдеңізден тайбасаңыз. Рахмет. Ерасыл. Давай. Санаймыз. Hadi санаймыз, уақыт бітті ме? Жақсы. Жарайды, достар. Ал, тұра қояйық. Мен мына жерге қыстырасыңдаршы. Мен санайын. Мен бір санайын. Йо, йо, ал. 1000, 2000, 7000, 100, 200, 300, 300, 400, 500. Алды. 7500. 7500. Жақсақтікі 7500. Алды, менікі ұстаңыз. 1000, Менікі 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 6500, 6700, 6600, 6700, 6800, 6900, 7000, 7100, 7200, 7300, 7400, 7450, 4770 дейді. 60 теңгемен жеңіске жеткіздім ғой, қайтты дегенде. Е, достар, сонымен 2000 теңге беремін. Мен саған айтқаным бойынша Төрт мороженое. Төрт мороженое ақшасын бер. Рахмет. Оқасы жоқ, саған да рахмет. Бұл жерде, достар, мен жеңіске жеттім. Ай, күнге шыжып кеттім бар ғой, қарайып кеттім. Қалайсың? Сонымен, біз ақшамызды біріктірдік. Қанша теңге шықты? Білмеймін, санаймын. Сол осы ақшамызға қанша теңге шықса да, тарылтып 6700. Мороженое балмұздақ аламыз. Содан кейін орталық алаңда, бұл көшеде ойнап жүрген балаларға сыйлық ретінде таратып береміз. Біз ақша жемейміз, ақша жемейміз, көрдіңіз ба? Осы жинаған ақшаның бәрін таратып береміз. 1000-ақ теңге алдым мен. 800, 1900, 11 000 екен өзі, 11 000, 11 000 төгірік. 11 000 теңге. Бәлкім, мороженодан қарағанда қазір коронавирус, маска таратқан дұрыс па? Білмеймін, қазір көз маска жоқ, бізде маска жоқ жүрміз. Бірақ та қазір жаз, мороженое или маска? Жаз дегенде мороженое ғана. Мороженое, мороженое. Көбісі вакцина егілген, мысалы, сіз егілгенсіз, иә? Жақсы, олай, давай. Олай болса, мына Балаларды жерде қуантайық. Балаларды қуантайық. Ал, балаларды қуантамыз. Давай, давай.